Ел жаңалықтары. Тұңғыш президент Елбасы қорының дәстүрлі өнер және мәдениет, жас ғалымдар мен талантты жастарды марапаттау рәсімі өтті. Игі шара 2008 жылдан бері қолға алынып, еліміздегі физика, химия, медицина саласындағы ұтымды ғылыми-техникалық бағдарламалар мен инновациялық әзірлемелерді ұсынған азаматтарға арнайы сыйлықтар бұйырады. Биылғы бәйгеге еліміздің әр өңірінен 300-ден астам қатысушы еңбектерін жолдаған. Іріктеу барысында 50 материал үздік танылып, оның тек 17-сі жүлдеге ие болды. Нәтиже Қазақстанның өнерін дамытуға қосқан үлесі үшін суретші Бақыт Бүбіқанова президент қорының лауреаты атанды. Ал еліміздің хореографиясын дамытып, оны алыс жақын шетелдерге танытқан Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрының орындаушысы Дмитрий Сушкин арнайы сыйлыққа ие болды. Ал жас кардиохирург Серік Бекбосыновтың жүрек ауруларын емдеу туралы ғылыми жобасы комиссия тарапынан жоғары марапатқа лайық деп танылды. Енді біздің кардиохирург орталығымызда көптеген өте күрделі операция болып жатыр. Жаңа инновациялық технологиялар пайдаланып жүр. Енді соған байланысты осындай дипломымыз алғандарымызға өте қуаныштымыз, өте ризамыз.